Сәлеметсіңдер ма, балалар? Біз өткен сабақтарда сезім мүшелерін өткен болатынбыз, естеріңде бар ма? Біз сол тақырыпты ары қарай жалғастырамыз. Біз бүгін адам денесінің рецепторлары деп аталатын сабақты өтеміз. Рецепторларды өтпес бұрын біз сезім мүшелерін есімізге түсірейікші. Адамда 5 түрлі сезім мүшесі бар дедім. Бұлар есту, көру, сипап сезу, дәм сезу, иіс сезу деп айттым. Ал соның бүгін біз арғарай осы тақырыпты жағастырамыз. Бірінші, рецептордың негеніне анықтама берек. Себебі біздің бүгінгі сабағымыз рецепторлар туралы болмақ. Сонда рецептор дегеніміз не? Рецептор дегеніміз... Бұл сезімтал жүйке ұштары. Рецептор деген сөз латын тілінен алынған. Латын тілінен алынғанда латын тілінен алынған. Бұл қабылдаушы деген сөзді білдіреді. Естеріңде болса, әрбір анализатордың сезім мүшесінің өзінің рецепторлары болады. Есімізге түсірсек, көздің рецепторларын фоторецепторлар дейміз. Себебі ол жарыққа өте сезімтал болады. Сонда рецепторлар, олар қабылдаушылар. Енді біздің теріде қандай рецепторлар бар? Біздің теріде 4 түрлі рецептор бар. Енді соларды анықтайық. Бірінші, терідегі рецепторлар суықты сезеді. Екінші, жылуды сезеді. Үшінші, жанасуды сезеді. Былайша айтқанда қысым. Төртінші, ауруды сезеді. Сонымен теріде 4 түрлі рецептор орналасады. Бірінші суықты сезетін, екінші жылуды сезетін, үшінші жанасуды, яғни қысымды сезетін, төртінші ауруды сезетін рецепторлар. Бірақ терідегі бұл рецепторлар бәрі бірдей сезінбейді. Мысал үшін терінің беткі қабатындағы рецепторлар жеңіл жанасуды сезеді. Ал терінің терең қабатындағы рецепторлар бұл қысымның жоғарғы жанасуын сезеді. Ал үшінші, одан да терең орналасқан рецепторлар тербелісті сезеді. Яғни қысымның күшіне өзгеруіне жауап береді. Міне осы сияқты ерекшеліктері бар. Енді осы рецепторлар тітіркендіргіштерге қарсы осы рецепторларды біз топтастырайық. Яғни тітіркендіргіштерге жауап беруіне байланысты. Суықты сезетін рецепторлар, жылуды сезетін рецепторларды терморецепторлар дейді. Ал жанасуды сезетін рецепторларды механорецептор дейді. Ал ауруды сезетін рецепторларды ноцицепторлар дейді. Ноцицепторлар. Сонда балар, біз осы терморецептор, термо дегеніміз ол жылу деген сөз. Суық пен жылуды терморецепторлар сезет, жанасуды механорецепторлар сезет, ауруды ноцицепторлар сезет деп айтамыз. Енді бұл рецепторлар біздегі терідегі рецепторлар болып табылады.
Ауруды сезетін рецепторлар, ноцицепторлар. Бұл біздің денеміздегі ішкі тітіркендіргіштерге ауруымыздың білдіретін рецепторларды осы ноцицепторлар деп атайды. Енді одан басқа біздің тағы да рецепторлар бар. Ол рецепторлар буында, бұлшық еттерде, сіңірлерде, немесе сілемейлі қабықшада орналасады. Бұл рецепторлар, мысал үшін, мен көзімді жұмып жатқан кезде, қандай жағдайда, тұрып-тұрым ба, жатырмам ба, қалай жатырмам, оны сезетін рецепторлар осы мүшелерде орналасады. Мысал үшін, мен ұйықтап жатқан кезде, қолымның қандай күйде жатқанын білемін. Себебі сіңірлерде, олшығытте, буындарда орналасқан рецепторлар қолымның бүгіліп тұрма, ол жазылып жатырма, қандай жағдайда жатқанымызды олар анықтап береді. Міне балар, терідегі болатын рецепторларды біз бүгін таныстық, рецепторлармен таныстық. Сонымен теріде 4 түрлі рецептор бар: суықты сезетін, жылуды сезетін, жанасуды сезетін, ауруды сезетін рецепторлар бар. Мысал үшін, бір шаршы сантиметрде 100-ге тарта ноцицепторлар орналасады. Ауру сезімін сезетін рецепторлар. А суықты сезетін рецепторға қарағанда, жылуды сезетін рецепторлар көбірек болады. Ал енді жанасуды сезетін рецепторлар, ол көбінесе бізде саусақтың ұшында, тілдің ұшында көп болады, ерінде көп болады. Әсіресе жанасу механорецепторлармен жұмыс істейтін көзі көрмейтін адамдар. Олар оқыған кезде ол әріптерді, яғни әріптерді қолдың саусақтың ұшымен оларды әріптерді танып, олар сол оқулықты, өздеріне арналған оқулықты оқи алады. Сондықтан бізде ернімізде, тілімізде, бетте бізде осы рецепторлар өте көп орналасқан. Міне, бүгінгі сабағымыз осымен бітті. Сұрақтарың болса, арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.